Кәусар, сен нешедесің? 6-да. Аха. Көзің кәні? Көзің. Молодец. Мұрның кәні? Умница. Аузың кәні? Аха. Құлақ қайда? Аха. Оң құлағымыз қайсы? Молодец. Сол құлағымыз. Ақылды екенсің. Шашың кәні? Аха. Ішің кәні? Аха. Аяғың кәні? Көріп тұрған жоқпын мен. Кәні? Міне. А, күшті екен. А, футболканың түсі қандай? Қандай түсті? Ақ. Молодец. А, шалбарың түсі қандай? Мен көріп тұрған жоқпын. Мына жаққа тұрсай, көріп тұрған жоқпын. Кәні? Кәні, қандай түс? Көрмей жатырмын. Қазір, тоқтай тұр. Вау, сұр түсті ғой. Иә. Мынау қандай түс? Диван қандай түс? Диван. Аха. Қызыл. Молодец. Мынау терезе қандай түс? Қоңыр. Аха. Мынау не тұрған? Мынау? Айна. Айна, молодец. Ал мынау не тұрған мынау? Терезе. Умница. Осы жерде неше орындық бар? Санашы. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Жоқ, дұрыстап санаймыз. Тек орындықтарды санаймыз. Қанша орындық бар? Қарашы. Қанша орындық бар, санаймыз. 1, 2.